Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Бүгінгі видео сабақта отқан тендерларыңыз уақытынан кешігіп пенеға өткен жағдайда сол пенені Kaspi Pay приложениесінен төлеуді көрсететін боламын. Приложениеге кіреміз. Төменгі жағында налоги бөліміне өтесіздер. Другие платежи. Мына жерде тип платежаны налоги отчислениені басасыздар. Тип отчислениеге олардың жіберген реквизиттары бойынша кодты жазасыздар. Мен мұнда кодты бөлек шығарып қойдым. Мінекей шықты. Прочие штрафы, пени, санкции деп. Мына жерде жаңа организацияның бейінін қоямыз келесі орынға. Мінекей қандай организация екенін автомат түрде тапты. Номер протоколы деген жерге госзакуп порталынан сіздің договорыңыздың номер жазылатын болады. Бұлай жазсаңыздар болады бұл жерге. Договор о госзакуп деп және номерін жазасыздар. Номер жазылды. Мына жерге астына пени жазылады. Қандай сумма екені. Менде 20.237 және 98 тиын. Тексеріп аламыз. Подтвердить батырмасын басамыз. Оплатить. Міне төленді. Енді бұл чекті көшіріп аламыз. Кейін оны госзакуп порталына тіркейтін боламыз. Kaspi Pay приложениесінен пенен төлегеннен кейін чекті өздеріңіздің компьютерларыңызға алып алыңыздар. Менде рабочий столда тұр. Госзакуп порталына кіріп, сол договорға кіріп қоямыз. Мінекей. Кейіннен информация об оплате өтеміз ішіне. Менің мынау утвержден болған актымның ішіне кіреміз ссылка арқылы. Мына жерде көріп байқаған болсаңыздар, менің пенемнің суммасы бәрі жазылып тұр. Осы жерге жаңағы чекті тіркейтін боламыз. Рабочий кабинетке кіріп, чегімізді тауып, РЦ арқылы қолды қойып, міне загрузка болып жатыр бізде. Загрузка болды. Загрузить документ батырмасын басамыз. Мінекей біздің құжатымыз тіркелді, чегіміз. Осымен аяқталды. Ар жақтағы заказчикқа хабарласып, ескертіп айтып қойсаңыз болады сіздің тіркегеніңіз, төлегеніңіз туралы. Алдағы уақытта жақсы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, колокольчикті баса кетіңіз. Сау саламатта болыңыздар.